أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله әлемдің Раббысы болған Аллах Тағала сансыз мадақтар мен шүкіршіліктер болсын. Оның ардақты сүйіктісі пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Оның сахабаларына, асхабтарына Аллах Тағала разы болсын. Сіздер мен біздерге Аллахтың мейірімі жаусын иншалла. Қиямет күні Алланың разылығына, Алланың мейіріміне бөленіп, жәннатқа кіруімізге баршамызға нәсіп болсын. Өйткені адам баласының өмірдегі көздеген мақсаты ол Алланың разылығын табу, Раббысына қайта оралу, Раббысының алдында сондай нұрлы күйінде, Раббысының алдында пәк күйінде, Раббысының алдында Раббысы оған разы болған күйінде оралуын баршамызға нәсіп болсын иншалла. Өйткені бұл өмір сондай өмір барлығы сынақтан тұрады. Аллах Тағала өзін жаратқан жаратылысын барлығын сынақ қылып жаратқан. Сіз өмірде қатты қиналсаңыз да, ол да сынақ. Өмірде қатты қуансаңыз да, ол да сынақ. Үйіңізге бір апат келсе де сынақ, ауыр келсе де сынақ. Үйіңізге бір қуаныш келсе де, қайырлы күн болса да, ол да сынақ. 12 мүшеңіз сау болып жүргенде сынақ. 12 мүшеңіз сау болмай ауырып жүрсеңіз де сынақ. Қараңыздар. Отқан өзіміз сыналып отырық. Қазір отқан кезде шынайы Алла үшін отырып па? Қараңыздар да. Сол сияқты қазір отқан кезде Аллах Тағала қазір айтылған аяттарға, хадистерге амал қылу ниетінде, я Раббым, сенің разылығың үшін осы ілімні хайырын бер, маған хидаятын бер, маған түсінігін бер деп сондай шынайы ниетте отырса, иншалла Аллах Тағала жүрегімізді ашады. Өйткені бұл уағыз насихаттың айтылуы ол тыңдап жатқан адамдарға байланысты болады. Тыңдап жатқан адамдар шынайы ықыласпен, ниетпен тыңдайтын болса, Аллах Тағала сіздерге сондай жүректің нұрын ашып, хидаятын беріп қояды. Айтқызып жатқан адамға ықыласпен айтуына бір септігін тигізіп қояды. Бүгінгі еркін тақырыптағы уағызымыздың несі жындардың түрлері жайлы өтеміз. Аллах Тағала Құранда бұл жындар жайлы не деп баяндайды, және де жындардың көптеген түрлері бар. Соныстар ғой. Сол иншалла Құдай қаласа, Алла нәсіп болса, сол тақырыптарды иншалла егжей-тегжейлі өтуге тырысамыз. Біз енді жын шайтан деп айтқан кезде көбінесе ойымызға, есімізге не түседі? Соны Адам алейхиссаламның жаратылған кезі, Иблис алейхиссалам Аллах Тағаланың үкіміне қарсы шығып адамға сәжде қылмаған кезі есімізге түседі. Бірақ Иблис алейхиссалам мен Алланың алдындағы серт бар, уәделі сөз бар. Раббым, маған рұқсат бер, мына адамдарды өзімен бірге қиямет күні тозаққа алып кетейін деп, яғни сонда Аллах Тағала Иблиске рұқсат беріп, сынақ ретінде. Одан кейін өзінің сөзінде тек қана ықыласты, шынайы ниетті құлдарына тиісе алмайтын жер айтып кеткен екен. Құран аяттеріне кіреді ол жерде. Сол енді бұл Иблис алейхиссалам сондай өте қулы соншалықты қаншама қауымдарды, қаншама племя дейді ғой, племя, барлығын құртып жүрген қауымдар болған. Мысалы Лот пайғамбардың кезінде қауымдар, Нұх пайғамбардың кезінде қауымдар, Худ пайғамбардың кезінде қауымдар, мысалы Мұса алейхиссалам кезінде қауымдар, қанша пайғамбардың кезінде қауымдардың барлығын қандай күйде қалдырып кеткен. Бірақ
Алла Тағала Құранда сол пайғамбарлардың кезінде болған оқиғаларды барлығын баяндаған соншалықты сіздер мен біздерге ол нәрсені қайталамау, ол қауымға ұқсамау. Қазір мынау Қазақстан шығып жатыр ғой, қазір ЛГБТ дейтін төрт түрлі қауым бір-біріне қосылып, лесбияндар, гаубойлар, жынысын ауыстыратындар, бисексуал дейді ғой енді, еркекпен еркек, әйелмен әйел деген сияқты. Бисексуал деген ол жыныс таңдамайды екен, сіз алды арты қарамайды. Соны сұрауға. Осыларға жиналып, мынау қазір біздің елімізде қаншама халықты өзіне тартып жатыр. Сол үшін бұл нәрседе бұл ең үлкен Иблис алейхиссаламның амалдарының бірі. Бір қауымды құртатын амалдардың бірі. Аллахтан қаһарына ұшырататын амалдардың бірі. Пайғамбар саллаллаху алейхи хадис мағынасына келеді, жындардың үш түрлі тобын келтіреді. Оның бірінші тобы мынау әлемде көкте самғап жүретін жындар. Оның екінші тобы жер бетінде адамдармен қосылып жүретін жындар, адамдар қасында жүретін жындар. Адам қасында жүретін үнемі жындарды амир деп атайды екен. Сол жындардың топтарын. Адамдар қасында азғырып жүретін. Қасында жүретін жындар. Енді азғырып емес, өмірін сүріп жүретін. Өйткені Аллах Тағала Құранда айтады ғой, Зарият сүресінің 56-шы аятында «Ва ма халақтул джинна вал инса илля лиябудун» дейді. Мен жараттым жындарды және адамдарды өзіме құлшылық қылу үшін дейді. Жындар мен адамдардың өмірге келген мақсаты ол Алланы тану, Раббысына құлшылық қылу. Сонысыздар ғой. Сол сияқты адамдардың қасында, бірақ жындар көзімізге көрінбейді, бірақ ол жындардың бар екеніне дәлелдер көп, өте көп. Любой адамға жын жайлы айтатын болса, барлығы сенеді, көзіне көрмесе де сенеді. Сонысыздар ғой. Мысалы, адам ішіне жын кіріп кеткені бар ба қазір? Қаншама жындардың сондай істеп жатқан іс амалдары. Қазір оны көбінесе біздің СССР кезінде ата-бабаларымыз бұзған үйлердің арасында домовой жүреді. Немесе бір үйде бір нәрсе істеп жатса, домовой ғой деп атап кеткенде, енді өзіміздің кішкентай кезімізде көп нәрсе естіп қалғанбыз. Бірақ ол не жындар? Ол жындар. Сонысыздар ғой. Домовой деген нәрсе жоқ, ол жындарды айтып тұр. Сол сияқты сәбилердің көзіне көрінетін жындар болады екен. Кішкентай сәбилердің бір ойламай жылап қалатыны, шошынып қалатыны. Сонысыздар ғой. Оларды әруах деп атайды екен, ол жындарды. Мен бұл жерде қазір айтып отқан сол жындар топтарын аттарын айтып отырмын сіздерге. Біліп жүрейік деп отқаным ғой енді. Бірақ әшейінде естіп отырмыз ғой, осындай жындар мынандай жерде сәбилерге тиісетін жындар бар екен, адамдардың қасында жүретін жындар бар екен, немесе көкте самғайтын жындар бар екен деп естиміз, бірақ аттарын білмейміз. Аттарын біліп жүргеніміз жақсы болады, иншалла. Ал сол жындардың ішіндегі топтардың ішінде шайтани жындар бар. Бұл шайтани жындар деп, яғни азғырушы жындар. Адамды азғыратын жындар. Сонысын адамдарды тура жолдан безіретін жындар. Жаманшылыққа итермелейтін жындар. Бұл жаманшылыққа итермелейтін жындардың өздерінің арасында өзінің беделді дәрежелері бар. Мысалға қазір армияға барсаң звания береді ғой. Капитан, подполковник деген сияқты. Рядовой деген сияқты. Көп түрлер. Сол сияқты жындардың да өздерінің званиялары бар. Сол жындардың званияларының біреуі зұлым болған, өте зұлым. Енді жаманшылыққа көп итермелейтін марид дейтін қауым бар жындардың арасында. Өте қатты жұмыс жасайтын жындардың бар. Ал одан ең жоғарғы жындардың қауымын ефрит деп атайды. Олар ең жоғарғысы. Оған жете беру оңай емес екен, олардың званияларына жете беру. Өзінің арасында нелер ғой енді. Бірақ Омар радиаллаху жеткен бір сөзде жындардың түрлерін келтіреді. Соқа жындардың 7 түрін баяндап берейін.
қызық болсын деп бірінші түрінен бастамайын, жетіншісінен бастайын. Жетіншісінен біріншісіне түсейік, астына. Оның ең әуелгісі, бұл жындардың 7 түрі, бұл Иблис алейхиссаламның ең жақын әскерлері екенді. Яғни генералдары дейді ғой. Ең жақыны, сенімді әскерлері. Өзінің қол астындағы. Бір істі тапсырған кезде істейтін, бұлжытпай орындайтын. 7 түрлі. Оның әуелгісі ләкис деп атайды, 7-ші түрі. Бұл жынның түрі, ләкис деген жынның түрі, көбінесе адамдардың ғұсыл құйынады ғой адамдар. Сол ғұсыл құйынған кездегі келіп азыратын жындар екен. Сіз ғұсыл құйынып отқан кезде, сіздің ойыңызға неше түрлі күмән нәрсені салатын жындар. Сен мынау мынандай болды, мынау бұндай, дұрыс емес, ғұсылың дұрыс емес деп, немесе сол жуынып атқан кездегі жаман ойларда итермелейтін жындар, ләкис деп атайды. Сіз шомылып отқан кезде неше түрлі жаман нәрсеге алып баратын жындарды әкелдіреді. Сонсыз ғой. Одан кейін алтын, көбінесе бұл ләкис деген, біздің жуынатын жеріміз душ, ванна, кейбір үйлерде мысалы ванна мен әжетхана қосылған ғой мысалы. Онымен қоса әл-хаббас, әл-хаббайс, әл-хуббус, әл-хаббайс. 2 түрлі жын бар. Дәретханада орналасқан. Өйткені пайғамбар саллаллаху хадис келеді ғой. Адам басы әжетханаға кіре алдын. Әжетханаға кіріп болғаннан кейін емес. Әжетханаға кірер алдын бір 6 немесе 7 шақ қалған кезде Аллахумма инни аузу бика минал хубси вал хабайс. Яғни Аллахым, мына хубси мен хабайстың азғыруынан, зиянкестігінен, жамандығынан мені қорға, мені сақта деп көреміз. Бұл дұғаны айтып кірген кезде, ол 2 жынның сіздің әурет жеріңізді көре алмайтындай қылдырып қояды екен. Сіздің ұятты жеріңізді көре алмай қалады екен, дұғаны айтқан кезде. Аллах тағала сақтаған соншақты. Сонсыз ғой. Сол жақта көп бауырларымыз енді бір ұйықтаған кезде шошынып қалу, немесе бір басқа жағдайда болған кезде бір жын кіріп кету, әжетхана көбінесе басқа бас киімсіз кірсе жын кіретін тәсілдері болады адамға. Осыдан бір шамалғанда бір медресте оқып жүрген бір бауырымыз осындай бір өзінің басынан өткерген бір оқиғасын айтып беріп жатыр. Шамалғанда бір әйел кісі енді әжетхана кірген ғой енді. Басында ешқандай жалам бұт кірген әжетханаға. Сол әжетханаға сау болып кіріп, жынды болып шыққан екен. Сол үшін пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның әжетханаға қалай кіруі, қалай ұйықтауы, барлығын дұғасын, тәртібін үйретіп кеткен. Тағамда да, қазір тағам жеп жатқан кезде де қандай жындар болатын түрлерін айтып береміз, Құдай қаласа. Сол барынша дұғамен жүргеніміз абзал болады. Егер сақтануымыз үшін дұғамен әрдайым әжетханаға кірсеңіз де, үйге кірсеңіз де, үйден шықсаңыз да, тағамнан алдын, тамақтан кейін, ұйықтар алдын дұғалар, істейтін амалдар, құлшылық амалдар істесеңіз, иншалла бұнда жын пәленің азғыруына аман боламыз. 6-шы, 7-ші айттық қой, ләкис деп. 6-шы уәлхан деген жын бар. Жынның аты уәлхан деп. Ол көбінесе адам дәрет алған кезде, сырт дәрет аламыз ғой біз. Сөзі неше түрлі күмән нәрсені салатын жын. Сіз дәрет алып отқан кезде қолың жуылмай кетті. Сен басыңа мәс тартпай кеттің. Сен бетін жуып отқан кезде құлағың тұсына жетпей қалды су. Аяғын жуып отқан кезде аяқтың саусақтың арасында тимей қалды су. Немесе дәрет алып болғаннан кейін, кетіп бара жатқаннан кейін сен осы бір басыңа мәстік тартпадың ау деймін. Қараңыздар. Сіздің құлшылығыңызға кедергі жасап күмән салып тұратын жынның атауы. Уәлхан деген жын. Түсінесіздер ғой. Көбінесе осы дәретте болатын жағдай, ол нәрсе көп бауырларымыз басында өткен, естіп жатамыз.
сол ләж барынша ондай нәрселер келіп жатса, күмәнді нәрсе келіп жатса, жеңуге тырысу керек. Басыма мәс тартылмады деген күмән келді ме, мен тарттым басыма. Сен аяғын жумадың десе, мен аяғымды жудым. Әшейінде бір көзімізде көрініп тұрған адаммен салғасқан қызы мәстірміз ғой. Дұрыс па? Ой, тілді алдыға жібереміз ғой. Әкетеміз ғой тілді. Біреумен салғасқан кезде. Ой, сен деген андай, сен деген бұндай. Екеуін бір-бірімен бүйтіп сөз таластырып тұрып салғасамыз ғой мысалы. Ана мен жеңуім керекпін деп. Адам мен өзім төмен ұстап қалмауым керекпін деп мысалға да. Тоқтамауым керек, мен сөйлей беруім керекпін соның алдында. Әшейін сонда бір дәретте бір күмән кеткен кезде бір жынға беріп қаламыз да. Жынның күмәніне біз беріп қаламыз, жеңіп қаламыз да. Басыңа мәс тартпадың ғой. Басыма мәс тартпадың ғой, екінші рет тартып. Аяғын жумадың ғой, жумадың ғой, 10 рет аяғын жуып мысалға. 6 рет қолын жуып мысалда. Ләж бірінші онда күмәнің кезде, мен жудым аяғым болды. Жудым мен. Қоя салу керек. Қолымды жудым мен. Бетін жудым, аузын шайдым мен. Мойныма мәс тарттым, мұрныма сіңіп, мұрынға су алдым мен, таза бәрі. Деп, керісінше солға төтеп беру керек күмәнді нәрсеге. Сөз жеңеміз да, Құдай қаласа. Бесінші түрі ханзап деп атайды. Бұл жынның түрі ханзап. Бұл ханзап деген жынның түрі адамның намаздағы нәрсесін бұзатын жындар. Сіздің ракаттарыңызды ұмыттыруға әрекет жасайтын жындар. Такбір таттым ба, тартқан жоқпын ба? Рүкүкке бардым ба, барған жоқпын ба? Мен осы қосымша сүре оқыдым ба мен? Что-то мынау 4-5 па, мысалы. Қарада, бұл сіздің намазыңызға кедергі жасап жүретін жындардың аты. Ханзап. Ол қазір көп бар, жаңағы. Біз енді мешітте жүргеннен кейін көп сұрайды ғой. Осы мен көбінесе 3-ті оқыдым ба, 4-ті оқыдым ба деген кезде мен не істеуім керекпін деп фиқ мәселесін сұрап отырады мысалы. Ләж барынша ода да үйсіп жеңгені жақсы. Әйтпесе сен ол соймен намаз оқып біттің ба? Бітті. Өмір бақи сол ой сізді мазалап жүреді. Сен сол 5 намазын ана жер кетті ойдың. Сол 5 намазы имамдыққа шығып едің, артынан 50 адам үйіп еді. Не болды енді сен жағдайың? 50 адамның деп. Ондай кезде онда күмән нәрсені орнына қойып тастау керек та. Басып тастау керек та. Мен толық оқыдым. Болды. Адам баласы осындай күмән нәрсені, керісінше сол нәрсені мен істедім деумен басады екен. Өйткені бұндай жағдай менде де болған. Мен де басымнан өткен ондай жағдай. Намаз отырған кезде такбир тартамын да, қол көтеремін, бірақ Аллаху акбар айттым ба, айтқан жоқ. Қол көтеремін да, бірақ намаз іште Аллаху акбар деп мен айттым ба, айтқан жоқпын ба деп күмән нәрсе келетін, қатты келетін. Сөйтіп осы күмән нәрседен мен қалай құтылсам екен деп Анарбек деген бауырымыздан сұраймыз ғой. Енді Анарбек арамызда бір тақуа деп сенеміз ғой кісіге енді. Сөйтіп Анарбек осылай күмән келіп жүр, не істейміз? Күмәнданбай қойсайшы. Болды, жауап. Жоқ, енді сол күмәннен шығатын жолды маған көрсетсейші. Күмәнданбай қой, болды. Ахат дейтін ұстазымызға келдік. Ахат осындай бір нәрсе дәретте намазда күмәнданып жүр. Не істесем болады десем. Дәретте күмәнданатын болсаң, 3 рет жу, болды. Сонымен тоқтата сал дейді. 3 рет жусаң, сол жерге тиет қолына дейді. Бетіңе уже полны тиет 3 рет жусаң дейді. Арға 4-5 жумақ қой, 3 рет жу, болды. Мен дәретім дұрыс деп санап жүре дейді. Күмән кетеді. Деп сөйтіп ойламай жүріп бір күні осыны амал жасап көрейінші деп. Намаз отырып күмән келіп отқан кез. Мен такбир тарттым, мен Аллаху акбар деп айттым іштей. Фатиха мен қосымша сүресін оқыдым. Мен 3-те тұрдым, мен 3-ші рәкатта деген сияқты. Егер де өзіңіз шынайы есіңізге түспесе, шынымен де бір 3-ші рәкат оқымай кеткен болсаңыз, сол кезде шынайы есіңізге түссе, онда кезде уже басынан оқисыз намазды. Онда күмән келе беретін болса, нәжбенше соны жеңуге тырысу керек. Ол күмәнді көп нәрсе көп келетін адамдар жеңген жақсы болады. Өйткені бұл күмән нәрсе келе беретін болса, сіз бір күні құлшылықтан өз-өзіңізді ауыр қылдырып қоясыз. Намазыңыз ауыр болып кетеді, алып жатқан дәретіңіз ауыр болып кетеді, сізге қиналып қаласыз.
Өйткені Иблис алейхиссаламның Аллахтың алдындағы мен сенің құлдардың намазын алдын, артын, оң жақ, сол жақ, асты, үсті барлық тараптан тұрып азғырамын деп. Иә. Қараңыздар. Қандай намаза тұрса болды, сол намазын бұзу үшін, намазынан қайту үшін сол адам. Сол жақты бұндай күмәнді нәрселерден жын шайтанның азғыруынан көп нәрсе беріле бермейік, құрметті жамағат. Төртінші түрі Залямбур деген жынның түрі бар. Залямбур деген жын көбінесе әділетсіздік жақсы көреді. Бір жерде әділетсіздік болса, бір жерде пара алу, жемқорлық, біреудің ақысын жеу, мысалы болмайтын бір товарды кемшілігін айтпай, үстіне ақша қостырып пайдасын көру, сондай әділетсіз нәрселерде көбінесе бұл Залямбур бір базарларда, осындай жаман әділетсіз бар жер мекемелерде болады екен. Бұл жынның түрі. Енді егжей-тегжейлі мынандай бұндай деп айтпай ақ қойын. Бұл жынның атауы естілгеннен кейін әр адам өзінің түйсігінде түсініп алсын. Қандай жағдай істелгені. Қандай жағдай істеп жатқанын өзі түсініп алсын да. Қандай жын оны өзі азғырып жатқанын түсініп алсын да. Кәме оны егжей-тегжейлі сен мынаны биттің, мынаны сөйттің деп айтпай ақ қойын ол жаңа. Үшінші түрі жынның дәсим деп атайды. Дәсим деген жынның түрі бұл көбінесе үйге кіретін жындар. Адамның үйіне кіретін. Пайғамбар хадисте келеді, адам басы үйіне кіретін кезде бисмиллахи валажна ва бисмиллахи харажна ва аля раббина таваккална. Или аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Или бисмилlah. Деп Алланың атымен кірген үйге бұл дәсим жындар кірмейді екен. Егер адам басы үйіне кірер кезде Алланың атымен атап кіретін болса, бұл дәсим жындар қасындағы өзінің серіктесіне қарап тұрып, бүгін біздің үйде қонатын бүгін үй жоқ, сыртта қонатын болдық деп ол үйге кірмейді. Егер бұл дәсимден ол адам Алланың атымен аталмаған үйге сіз кіріп, ол дәсим жындары сізбен бірге кіретін болса, сіздің үйіңізге паналайтын болады. Біріншіден. Екіншіден, ол үйге паналады ма, ол үйде ұрыс керіс болады. Жан-жан болады. Бір-біріне қырылысу, әйелмен қырылысып жатсын, үйінде біреумен қырылысып жатсын, бір-бірін көре алмау, ренжіс, осы жаман нәрселерге үгіттейді. Үйде бір ұрыс керіс болып отыр ма, сразу есіңіз алыңыз. Мына дәсим Алланың қарғысынан шығар. Сен екенсің ғой деп. Кіріп кетсің сен. Қалай кіріп кеттің сен? Өйткені Омар радиаллаху анху әжетханаға кірген кезде әжетхананың екі шетіне екі стол қойып қоятын болған еді. Екі стол қойып қоятын еді. Орындық, стол дейтін ғой, орындық. Сөз сахабалар, Омар, не орындық? Сөз Омар радиаллаху анху әжетханаға кірген, дұғасын айтқан кезде, сондай өзін сеніммен мен әжетханада сөйлемеймін, үн қатпаймын. Өйткені адам басы әжетханаға кезде екі періште сыртта қалып қалады ғой, ішке кірмейді ғой, лас жерге кірмейді ғой. Сонсыздар ма? Лас жерде періштелер болмайды. Жын бар жерде періштелер болмайды. Абу Бакр радиаллаху анху басынан өткен бір қысқаша оқиға бар. Абу Бакр радиаллаху анху Пайғамбар саллаллаху алейхи қасында отқанды үнемі ұнататын, жақсы көретін. Пайғамбар саллаллаху алейхи қасында отқан кезінде бір адам Абу Бакрға сөйлей берді дейді. Енді бір кедергі жасап, аузына келген ойындағы келген сөзін айта берген дейді. Абу Бакр ол адамның айтып жатқан сөзін тыңдап, сабырлықпен отыр дейді. Сөз Пайғамбар саллаллаху алейхи дейді. Ана кісі ол Абу Бакрға айтып отыр ғой. Аузына сөздер. Пайғамбар Абу Бакрның сабырлығына қарап тұрып күлген екен. Ыржиып тұрған дейді. Қуанышты күйде күліп тұрған дейді. Сөз Абу Бакр радиаллаху анху анау кісінің айтып жатқан сөзіне екі ауыз сөзбен қайтарып жіберген екен да. Сөз Пайғамбар орнынан тұрып, ана жерде ашулы күйде кетіп қалған екен да. Сөз Абу Бакр Пайғамбар саллаллаху алейхи төререні өзгергеннен кейін, Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалам, тұра тұрыңыз, не болып қалды, не жағдай болып қалды? Сіз қазір ғана сондай күлімсіреп тұрғаныңыз, түріңіз өзгеріп кетті, не болып қалды деген кезде, сөз Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, Абу Бакр, анау адамның саған айтқан сөздеріне сен сондай
үндемей отқан кезде дейді, сенің жанындағы періштелер анау адамның айтқан сөзінде сен жалған айтасың деп қайтарып тұрған еді дейді. Абу Бакр радиаллаху анху қасындағы періштелер анау адамға Абу Бакрдың орнына жауап беріп тұрған дейді. А сен анау адамның сөзіне, анау айтқан адамның сөзіне сөз қосып айтып едің, яғни не дейді, жауап беріп едің, анау айтып жатқан адамға жауап беріп едің, уже жындар келіп араласа бастады араланға дейді. Уже жындар келіп асыра бастады араланға дейді. Ал жын бар жерде періштелер мен болмаймын дейді. Онда азғырушы жындар келген кезде пайғамбар қайтып кетіп қалады екен ондай жерден. Қараңыздар да. Сол сияқты бұл дәсим деген көбінесе үйде ұрыс керіс шығаратын. Одан кейін тағамға отқан кезде адам басып бисмилласыз тағам жейтін болса, ол тағамды сол дәсим жындары сізбен бірге қосылып жейді тағамды. Жындар көбінесе кір, лас тағам жейді да. Олардың тағамдары кір, лас тағам. Егерде адам басы бір су болсын, тамақ болсын, бір жейтін болса, ішетін болса, бисмилля деп айтатын болса, ол тағам сіздің алдыңызда, Алланың алдында адал, таза тағам болады. Сіз бисмилля деп айтсаңыз, ол таза болады. А ол таза тағамды жындар жемейді. А сіз бисмилля деп айтпасаңыз, ол кір күйінде тұрады сіздің алдыңызда. Сіздің көзіңше ол тағам болып тұрса да, ол лас болып тұрады. А ол жындар сізбен қосылып сол тағамды жейді. Түсінесіздер ғой? Хадисте келеді, адам басы тамақтың алдында бисмилля деп айтса, сізбен бірге қосып жейтін жындар, біз бүгін ассыз қалдық, тағамсыз қалдық дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи бір дастарханда отырған кезінде бір сахаба асықтап бисмилля айтпай, ұмытып тамақ жеп қояды ғой. Сөйтіп тамақ жеп отып, бір кезде есіне түсіп бисмилля айтпағаннан кейін. Сөйтіп бисмиллясын ұмытып кеткен сахаба, бисмиллахи әуәлихи ва ахрихи. Әуелгісінде бисмилля, соңында бисмилля деп сөз айтқан кезде пайғамбар сол кезде ыржиып күлген еді. Сөз анау соны себебін сұраған кезде пайғамбар анау сахаба бисмилляны ұмытып кеткеннен кейін, ана кісі бисмилляны ұмытып кеткеннен кейін, бисмиллахи әуәлихи ва ахрихи деп айтқаннан кейін, онымен қосылып ол бисмилляны ұмытып кеткеннен онымен қосып жындар тамақ жеп жатыр еді дейді. Мен ол бисмиллахи әуәлихи ва ахрихи деп айтып еді, анау жеп жатқан жындар тамағын құсып жатыр дейді. Соны көріп пайғамбар күлген екен. Қараңыздар. Әжі барынша, өйткені адам баласы үш жағдайда Раббысын ұмытып кетеді деген. Мына өмірде үш жағдайда Алланы ұмытып кетеді екен. Қашан? Сіз қатты қарныңыз ашып тұрған кезде. Қатты қарныңыз ашып тұрған кезде алдыңыздан ет тамақ болсын, или қуырдақ болсын, бір тәтті тамақ қойған кезде, сіз қатты қарныңыз аштан, сіз бисмилля деп айтуды ұмытып кетеді екен адам баласы. Қараңыздар да. Одан кейін бұл үшіншісі дәрежесі. Одан екінші сабар деген жындардың түрі бар. Сабар деп атайды. Бұл сабар деген жындардың түрі көбінесе адамдарды суицид дейді ме? Суицид, суицидке шақыратын. Өз-өзін өлтіруге, жаман ой салуға. Сізге біреу бір нәрсе әңгіме айтып отырса, сразу сізге жаман ой сап тұратын жындар. Адамның жаны жүріп жаман ой сап тұрады тек қана. Бір әңгіме болса, сізге біреу бір әңгіме айтатын болса, сіз еш уақытта соны әңгімесіне бір сразу жақсы ой қалмайды бойыңызға. Сразу жаман ой келеді. Жақсы ойдан бір жігеп тұрады ғой жаман ойды. Қараңыздар. Сабар деген жындан түрі адамға көбінесе ол сіз өзіңізге жақын адамнан дүниеден өтсе, мысалы, әйеліңіз дейік, мысалға, или анаңыз, әкеңіз, сіз жақсы көретін, сізге жақын адам. Немесе бір семьядағы отағасы өтіп кетсе, баласы деген сияқты. Сондай жағдайда адам басы күйзеліске ұшырайды. Ол Раббысының сынағына төтеп бере алмаса, Раббысы, ол адам басы өлім бар жер, өмір бар жер, өлім бар ғой. Бәрі кетеміз бір күні. Ондай жағдайда сіз сабыр сақтай алмасаңыз, сіз қатты күйзеліске адам ұшырайды екен. Күйзеліске ұшыраған сол жақты адамдар не істейді? Депрессияға түседі. Өз-өзін ұрады, өз басын ұрады, өкінген соншалық, қайғырған соншақты. Шашын жылады, топырақ шашады, мысалға.
киім жыртады, мысалы үйіндегі бір ыдыс аяғын сындыратындар бар, көп түрлері. Мысалы сондай жағдайларда осы сабар деген адамға неше түрлі ойлар салады екен да, қатты жұмыс жасайды екен. Кете сал, не қыласың, өз-өзін өлтіре сал. Мына кез жақында біз естідік қой, колледжде оқитын жас бала бір ойынға кіріп, азартный ойынға кіргенде и қарызға батып, бір естіп жатсақ, асау көпті қарыз емес, 60.000 теңгеден ма, 80.000 теңгеден ма, енді 100-ге де жетпейді. Сол қарызға кіргеннен үйінен ұрыс естіген, үйіндегілер, о, әкеткен ғой, сен деген анау, көңіліне тиетін сөздер айтқан ба, енді Аллах ғалам, Алла біледі. Сол жас бала алды да, қатты күйзеліске, депрессияға кеткеннен кейін өз-өзін алды да дарға салды. Өз-өзін өлтіре салды. Сондай жағдайларда жұмыс жасайды бұл жын түрлері. Әжбәрінше ондай жағдайларда ой, жаман ой келіп жатқан кезде төтеп бергеніміз жақсы болады иншалла. Жындардың ең бірінші әуелгісі болған бұл жындардың түрі өте, қалай айтсақ болады екен енді, беделді, өте қатты беделді жындар. Бұл жындардың себебінен қаншама анау қауымдар жоқ болған. Аллах Тағала қауымдармен жоқ қылып жіберген. Бұлардың себебімен. Көбінесе анау Ад, Помпей дейтін кино шыққан ғой, білесің бе? Помпей деген қауым, Ад қауымы, Самуд қауымы, одан кейін Гамора дейтін қауым бар. Көбінесе бұл жынның түрі атауы Ағвар деп атайды. Ағвар деп атайды. Бұл жынның басқа жындан өздері бұны көру ектал екен да. Бұлар кездестіру дейді. Ол өте қатты жұмсайтын. Ол кәдімгі бір адамда, екі адамда емес, ол кәдімгі племялар құртатын жындар. Тайпалар, қауым, ру, ұлттар құртатын жындар ғой. Түсінесіздер ме? Көбінесе бұлардың азғырудың түрлері зинақорлыққа шақыру. Түсінесіздер ме? Лот пайғамбар кезінде голубойлар көп болған. Еркек-еркекпен болатын. Әйел-әйелмен. Қазір оның бәрі шығып жатыр қазір. Көп қазір ондай келіп жатқан қазір. Мынау Қазақстанда несінің зерттеуі бойынша миллионнан астам адам бар екен. Сондай кіріп кеткен. Оның ішінде еркек пен еркектің қосылатыны бар, миллион ішінде. Оның ішінде әйел мен әйел, лесбияндар қосылатыны бар. Оның ішінде еркек әйел жынысына ауысуы бар. Түсінесіздер ме? Одан кейін сіздің неңіз бисексуал дейді ғой, таңдамайды, алды арты қосыла беретіндер бар. Онда қазір көбейіп жатыр Қазақстанның өзінде. Мынау Европаны айтпай-ақ қойын. Европа, Россия, аяқты айтпай-ақ қойын да. Кәдімгі мынау не жақта, Таиланд жақта көшеде ашық кәдімгідей нелер бар. Базарларына кетіп барсаң, нелерден көріп атамыз, көбінесе туристердің Таиландтарға барған кездерін көрсең, көшеде еркектер әйел кезінде тұрып, кеттік деп тұрып, көшеде кетіп барсаң, біреулер звондап, бүйтіп жасырын баратын болса, уақыт онда емес. Қолынан соғады, кеттік тартып бөлмеге қарай. Открытый, да? Сондай қайын кетіп қалған да. Біздің Қазақстанда қазір енді сөздің несі жоқ, яты жоқ, ашық, жасырын түрде. Бір қыздардың номерін аласың, звондайсың, қанша, осындай 10 000, қай жаққа, любой жаққа, қай жерден, любой жерден, нандай, қанша сағат, бәрін айтып. Ол жасырын істейді да, ашық емес та, жасырын түрлі. Уақыты уже жасырын дейтін нәрсе жоқ. Сондай кетіп қалған уже. Халқы он нәрсемен жұмыс жасап тоқтатпағаннан кейін уже сондай кетіп қалған да. Осындай қауым, халық осындай зинақорлыққа, бір нәрсеге, жаман, арсыз нәрсеге уже көбейетін болса, ондай жерде уже не болады? Аллахтың азабы келеді. Ондай қауымды Аллах құртып жіберуі мүмкін.
мынау енді 7 түрлі жынның түрлерін айттық. Бірақ мен қазір бұны егжей-тегжей толық бүйтіп түсіндіріп айтып жатқан жоқпын, қысқаша қылып келтіріп жатырмын негізінде. Бірақ сонымен қоса да бір жынның түрі бар. Ол жын көп нәрсе, көп адамдар бола береді. Біз басырып қаламыз ғой, ұйықтап жатқан кезде. Ұйықтап жатқан кезде басырып қалуыңыз, үстіңізге бір отырып алып тұншықтыруы, дем алмай қалуыңыз ұйықтап жатып. Бұл жынның түрі адам денесін басатын жынды әл-жасум деп атайды. Әл-жасум. Сонсыз ғой, бұл көбінесе басырып қалатын жағдайда. Өйткені Пайғамбар саллаллаху алейхи жатар кезде де қалай жату керектігін үйретіп кеткен. Жатар кезде аяtul курсин оққан. Одан кейін Ихлас Фалақ Нас сүресін оққан. Ихлас Фалақ Нас сүресін оққан кезде қолыңызды жайып, деп сүфірлеп, бүткіл денеңізді сипап шығасыз. Бәр қол, үстін бәрлігін сипап шығасыз, алды, арқы. Сөйтіп мынау кіндік жаққа келген кезде қолдың сыртымен, әурет жаққа келген кезде қолдың сыртымен тізеге дейін бүйтіп сипап шығасыз. Сөйтіп барып аяқтың ұшына дейін сипап, одан жатқан жеріңізді қолыңызбен былай сипап, былай деп бисмилля бисмилля деп, Аллахтың атымен бисмилля бисмилля деп, көрпеңізді қағып деп жастығыңызды бүйтіп сипап, сөйтіп жатқан дұрыс болады. Өзі бастырылу, шошып ояну, жын шайтанның сіздің түсіңізге келіп неше түрлі нәрсені істеп кету деген сияқты он нәрседен сақ боласыз. Сосын жатар кезде екі жатыспен жатуға рұқсат берген Пайғамбар сүннетінде. Ал екі жатыспен тыйым салған. Оның біреуі екі бетімен жату, оның екіншісі сол жақпен жату. Сол жақпен жатуының зияны ол адамның жүрегіне зиян болады. Өйткені адам күндіз тіршілік жасағаннан кейін оның жүрегі қаншама рет соғады мысалы. Қаншама қанды айналдырады. Ал түнде ол демалу керек жүрек. Сосын сол жақпен жатқан кезде ол бұл жақта адам одан сайын жүректің соғуына, жай соғуына уже әсер етеді ол. Сол сияқты екі жатыспен рұқсат берген, оң жағымен одан шалқалап жату. Алхамдулиллах, алхамдулиллахи раббил аламин, ассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алейхи аджмаин. Я гафур рахим ва рахим рахманир рахим. Я Аллахтан ахиретіңіздің көп болсын, өтесі Иисус Аллах. Я Раммаллахым, бір өзіңе құлшылық қылып, бір өзіңнен жәрдем тілейміз Раббым. Қандай жағдайда болса Раббым, бұл өмірден иман келтірген күйде, сенің разылығын алған күйінде, сондай сенің мейірімділігіне, рахымдылығына, разылығына кенелетін бір амал істеп кетуімізге өзің нәсіп ет Раббым. Жын шайтанның азғыруларынан, ялықтырым адамдардың азғыруларынан өзің сақтай келсін. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب